Армыс агайын, барымсыз көрермен, кайрылы күн, Кызылорда. Теледидарды қосып, бізді тосып, уақытын тірліктен арашалап, тікелей эфирді тамашалап отырған барша көрерменге жалынды сәлем жолдаймыз. Күніңіз жемістісіңіз, келісті болсын дейміз. Ал біздің ұжым әдеттегідей өздеріңізге әсерлі ән сүбелі сұхбат қызықта ақпарат ұсынуға сақадай сай тұр. Әуелі ән тыңдап алайық, сонан соң тікелей эфирге қайта оралатын боламыз. Әуезәнің ырғағымен тікелей эфирге қайта оралдық көрермен, хабарымызды әрі қарай әдеттегідей ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Мемлекет басшысы өзінің Қазақстан халқына жолдауында әлеуметтің әл-ауқатын арттыру үшін экономикамызды дамытып, өнеркәсіпті қолдау мақсатында бірқатар тапсырмалар берді. Соған сәйкес келер жылдан бастап еліміздегі ең төменгі жалақы 85 000 теңге болады. Тиісінше қазақстандықтардың айлық табысы артпақ. Нақты кімдердің жалақысы көбейеді? Сюжеттен көрейік. Президент тапсырмасына сәйкес 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 70 000 теңгеден 85 000 теңгеге дейін артады. Нәтижесінде жұмыс істейтін 1,8 миллионға жуық жалдамалы жұмысшының, оның ішінде 300 мыңдай бюджеттік сала қызметкерлерінің табысы ұлғаяды. Бұл туралы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде айтылды. Ең төменгі жалақы қатардағы біліктілігі жоқ жұмысшыға ақшалай төлемдерді анықтауға арналған ең төменгі еңбек стандарты.
Бұл ретте жұмыскердің жалақысы оның біліктілігіне, орындалатын жұмыстың күрделілігіне, саны мен сапасына қарай төленеді. Сонымен қатар 2020 жылдан бастап Қазақстанда азаматтық қызметкерлердің жалақысы біртіндеп артып келеді. Мәселен, 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап жыл сайын шамамен 600 мың педагогтың жалақысын 25%-ға кезең-кезеңімен арттыру басталды. Нәтижесінде оқытушылардың жалақысы 2 есеге артты. 2021-2023 жылдары мемлекеттік мекемелерде және коммуналдық кәсіпорындарда жұмыс істейтін 6 мыңға жуық медицина қызметкерінің, оның ішінде дәрігерлердің жалақысы 30%-ға, орта медициналық персоналдың жалақысы жыл сайын 20%-ға көтерілуде. 2021 жылы әлеуметтік қамсыздандыру саласындағы 38 мың қызметкердің жалақысын кезең-кезеңмен арттыру басталды. Нәтижесінде 3 жыл ішінде олардың жалақысы 2 есеге ұлғайған. Ал 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап азаматтық қызметшілердің жекеленген стандартының шамамен 600 мың жұмысшысының жалақысын арттыру жұмысы басталды. Қызметкерлердің айлық табысын 2022-2025 жылдар кезеңінде жыл сайын орта есеппен 20%-ға арттыру сәтті жүзеге асуда. 4 жыл ішінде олардың жалақысы 2 есеге артады деп жоспарлануда. Министрлік жұмыскерлердің жалақысын көтеру бойынша жеке кәсіпорындармен түсіндіру жұмысын тұрақты түрде жүргізіп отырады. Нәтижесінде биылдан бастап 8 мың жұмыс беруші 2,8 миллион қызметкердің жалақысын 5-10%-ға дейін арттыру туралы шешім қабылдады. Расында заман бір орында тұрмайды. Қоғам да, адам да, тіпті талап та күн санап өзгеруде. Бастысы, күн көрісті реттейміз деп жүргенде көпшілік көштен қалып қоймаса игі. Күн сайын жер шарындағы экологиялық жағдайда түрлене түсуде. Экологияның өзгеруі жаһандық жылынуға және мұхиттардың бітелуіне дейін апару керек. Ал адамдардың әрекеті нәзік жер шарына зиян келтіріп жатыр. Ал өзендердің көпшілігі таяз болып кеуіп барады. Тіпті ең ұзын өзендер де адамдардың әрекетінен зардап шегуде. Біз өз кезегімізде құрғап бара жатқан өзендердің тізімін тізбектеген едік, көрейік. 5-ші орын Рио Гранде. Бұл үлкен өзен Солтүстік Америка арқылы өтеді. Оның жалпы ұзындығы 3033 шақырымды құрайды. Ол Мексика шығанағына құяды және көзі Колорадода бар. Бұрын бұл өзеннің суы асып тасып жатқан еді. Бірақ адамдар өз қажеттіліктері үшін суды шектеусіз пайдаланғандықтан таяз күйге түсті. Бұл өзен 20-ші ғасырдың 90-шы жылдарындағыдан 5 есе суы көп Мексика шығанағына тасымалданған. Содан кейін жағдай толығымен апатты деңгейге жетті. Өзен шығанаққа құюын тоқтатты. Мұнда халық саны өсіп, ауыл шаруашылығы дамып, жаңа зауыттар салынуда. Сол себепті суға деген қажеттілік те артып келеді. Жағдай қазірдің өзінде де апатты жағдайға айналды. Техас фермерлері су тапшылығын бастан кешіруде. 4-ші орын Сырдария. Сыр суы соңғы жылдары түбінде жатыр. Сонымен қатар арнадағы судың азаюы бүкіл аймақтағы экологиялық жағдайға әсер етуде. Тарихты тармақтасақ, өзен 18-ші ғасырдан бері бар. Орталық Азиядағы ең ұзын өзен суын Арал теңізіне барып құяды. Бұрын өзен мен теңіз деңгейінде төнер қауіп болған жоқ. Алайда 20-ші ғасырдан бастап сыр бойлықтар мақта өсімдіктерін өсіруге арналған арналар сала бастады. Нәтижесінде өзен суы азайып арық қайналғандай. Қазір тіпті суы егін шаруашылығына да жарамай қалған. Бүгінде өзенді тазартып, арнасындағы суды көбейту жұмыстары жүргізілуде. 3-ші орын Әмудария. Әмударияда бір кездері Арал теңізіне құйған, ұзындығы 2414 шақырым. Сондай ақ ол каналдар арқылы суды тарата отырып, бидай мен мақтаны суару жүйесін құрған кеңес инженерлерінің құрбаны болды. Енді өзен Арал теңізіне жете де алмайды, ол теңізден 100 километрден астам жолда тоқтап қалған. Әмударияда түбін тазалауды қажет етеді. 2-ші орын Инд. Инд Пакистан арқылы ағатын өзен, өнеркәсіпке де адамдардың өміріне де қажетті негізгі су дәл осы жерден өтеді. Бір кездері Инд ұлы өзендердің бірі болса, қазір өз суын мұхитқа да жеткізе алмайды. Бүгінде өзен арнасында үлкен балық қоры бар. Жануарлардың сирек және жойылып бара жатқан түрлері өмір сүреді. Қатты сезіліп жатқандықтан келешекте бәрі қиындай түспек, өйткені халық саны өсіп, керісінше су тым азайып барады. 1-ші орын Колорадо. Колорадо 30 миллионнан астам адамды сумен қамтамасыз етіп отырған, ұзындығы 2133 километрді алып жатқан өзен. Бұл көптеген зауыттар мен кәсіпорындардың су жеткізушісі. Қазіргі уақытта су көлемінің 1/10 бөлігі ғана Мексика шығанағына жетсе, кейде дельтаға жетпей кеуіп қалады. Дегенмен фермерлер әлі де су үшін күресіп, өзеннен үлкен көлемде су алып жатыр. Сондықтан өзеннің толығымен жойылып кетуіне және аймақтағы су проблемаларының шиеленісуіне жол бермеу үшін бірнеше бөгеттерді алып тастау жоспарлануда.
Табиғат адами факторға аса сезімтал, кейде адамзаттың амалы апатқа келеді. Арал теңізі мен оған құятын Әмудария, Сырдария өзендерінің де жағдайы осының дәлелі. Экологиялық апаттардың салдарын жою олардың ауқымдылығына байланысты проблемалық болып табылады. Бұл бағытта бүгінде жекелеген елдерде халықаралық қорлар да көптеген шараларды жүзеге асыруда. Өзендер қайта суға толатынына үмітіміз де зор. Суға қатысты мәселелерді майшаммен қарайтын министрлік құрылды. Бұл президенттің Қазақстан халқына жолдауында айтылып, жүзеге асқан жұмыс. Енді су мәселесі тікелей министрліктің аясында шешімін табатын болады. Жалпы жолдауда суға қатысты тағы қандай дүниелер айтылды. Бұл тұрғыда өңірдегі ахуал қандай? Біз бүгін осы тақырыптар төңірегінде сөз қылатын боламыз. Ендеше студия мейманымен таныс болыңыздар. Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорны Қызылорда облысы бойынша филиалының Қызылорда сушар өндірістік учаскесінің басшысы, облыстық мәслихат депутаты Жорабек Нұрымбетов. Жорабек Ибраимұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Мемлекет басшысының жолдауын көрген боларсыз, енді онда осы суға қатысты бірқатар дүниелер айтылды. Ұсыныстар да жеткізілді. Жалпы пікіріңіз қандай сіздің? Рахмет. Өздеріңе берілді. Мына 1-ші қыркүйек күні 8-ші шақырылымның қос палатаның бірлескен 2-ші сессиясы өтті. Сол сессияда елбасы, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзі ашып, кезекті өзінің Қазақстан халқына жолдауын жолдады. Енді бұл жолдаудағы ең бір үлкен ерекшелік мынау бізге сыр ел емес, бүкіл Қазақстан халқының өз ойынан пікірінен шықты деп есептеп, мынау су ресурстары саласына өте көңіл бөлгені. Енді өздеріңізге белгілі, мынау өзі тіршіліктің көзі су дейді ғой, сусыз тіршілік жоқ. Сондықтан осы кезге дейін 30 жылдың көлемінде енді біз су саласына онша мемлекет тарапынан да көңіл бөлмей келатқан ол шындық. Сондықтан сол кеше осы кейінгі 2040 жылға дейін Қазақстанда 12-14 миллиард текше метр судың жетіспеушілігі мүмкін деп өзі президент айта кетті. Одан да басқа енді қазіргі біздің мына судың да сұрауы бар дегенде оны ұқыпсыз пайдалануымыз бар. Солардың бәрін ескере отырып бүгінгі таңда осы суға мына стратегиялық маңызы бар нысан ретінде қабылдап, сол суды соны бір жүйеге келтіріп, жүйелі су саласын дамыту үшін су ресурстары және ирригация мекемелері ашылатынын айтты. Енді бұл жалғыз біздің Қазақстан емес, қазір дүниежүзі бойынша мынау судың тапшылығы сезінуде. Оның енді түрлі себептері бар. Бірінші мынау ауа райының жылынып кетуі, мынау мұздықтардың еріп кетуі, екіншіден мынау жауын шашының кем түсуі, соған байланысты. Сондықтан бүкіл дүниежүзі бойынша судың тапшылығы сезінуде. Сол мәселе біздің осы Қазақстанға да, Қазақстанда да сезінудеміз. Оның негізгі себебі біздің Қазақстанда қазір 40%-дан жоғары өзендеріміздің бәрі трансшекаралық өзен болып есептеледі. Яғни айтқанда, ол басқа мемлекеттерге біз тәуелдіміз. Сондықтан енді осы мәселеге байланысты мынау жағы су ресурстары және ирригация министрі құрылды. Енді бұл кеңес үкіметінің кезінде ол бір системаға бағынатын болған. Сондықтан барлық жаңағы СНГ-нің ішіндегі мемлекеттер сол бір неге бағынып, бір қолға. Соның арқасында сол былай не жасап отырған? Бағдарлап отырған. Қазіргі таңда білесіздер, барлығы дербес, тәуелсіз мемлекет болды. Сондықтан сондай қиыншылықтар туындауда. Енді біз енді мынау өзіміздің Сырдария өзенін алатын болсақ, Сырдария өзенінің мына бастауы сол Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан мемлекеттеріне тікелей байланысты. Өйткені мынау сояқтағы сол бастау жоғарыдан алады, сояқтағы су қоймалары бар, соларға жиналған суға байланысты. Сондықтан кейінгі кездердегі біз оның мынау жасыратын жоқ. Сол жаз айларында мына есіктер судың тапшылығын көруде.
Onun негизги себеби сол жана айтып кеттим, кеңес үкмөтүн кезинде 93-жылдары мемлекет аралык келисим болгон. Мемлекет аралык келисимде биздеги кандай да болмасын жогордон түшөтүн суудун дурус мынау ийилетин ийгисин көлөмүнө карай кай мемлекетке канча бөлүнөтүн бөлүп сону убактылы берип отур деген келишилген. Энди бизде сол кездерде мынау биздин мисалы Кызылорда Шардара өзөнүн төмөн түшөтүн биздерге 12 миллиарддай суу жылма-жыл берилип отур жылдын көлөмүндө. Onun ішіндегі де 4 миллиардтың көлемінде жаз айларында қалғандары күз қыс айларында деген сияқты. Бірақ өкінішке орай бұл келісім шарт толық орындалмай отыр. Орындалмай отыр. Осы өйткені себебі түрлі себептер айтады. Енді білесіздер ғой, сағада отырған су ішеді, аяғында отырған у ішеді деп. Сосын олар өздерінің бірінші ішеді өздерінің халқының өздерінің суға деген несін қанағаттандырып алады да, содан қалғанын бізге жібереді. Сондықтан мысалы бір кейінгі жылдардың өзінде бізге жаз айларында 4 миллиардтың су, 3,5 миллиардтай су беретін болса, қазір барлығы беріп отырған 1,6, 1,3 миллиардтай су. Оның ішінде ол өте төмен дәреже. Соның салдарын осы біздің егіншілер, сыр елі оны көріп отыр. Сондықтан осы мәселелердің барлығын тиянақты шешу үшін жаңағы министрлік құрылды. Енді бұған дейін бізде комитет болды, кәсіпорын бар, комитет бар, бірақ комитеттің деңгейі ол біздегі Орта Азиядағы деп айтайықшы, сол мемлекеттердің бәрінде өз дәрежесінде су шаруашылығы министрлері бар. Су шаруашылығы министрлері енді үкіметтің құрамына кіреді, сондықтан олардың статусы жоғары, сосын біздің комитеттің төрағасымен олардың енді несі тең келмейді ғой, сондықтан ол мәселелер де бар деп есептеймін мен. Сондықтан қазір су ресурстар және ирригация министрі ашылды. Бұл енді үкімет мүшесіне кіреді. Сондықтан бұның деңгейі де жоғары. Мына тепе-тең басқа мемлекеттің министрлерімен сөйлесуге бір түгел қабілеті бар, мүмкіншілігі де бар деп есептеймін. Сондықтан үлкен мына министрдің ашылуының негізгі себебі де осы шығар деп есептейміз. Яғни енді тікелей үкімет араласады ғой бұл мәселе. Енді бұл мәселе шын айту керек, жаңа президент өзінің жолдауында айтты, бұны біз саяси науқан қылмайық, саяси не қылмайық, бірақ бұны бір-бірімізбен келісе отырып шешетін мәселе кесіміз. Сондықтан енді қазір үкімет бар, жаңа министр үкіметтің құрамына кіреді, сондықтан олар келісе отырып, келісім сөз арқылы осы мәселені шешеді деген бізде ойымызда сондай пікір бар. Бұл енді комитеттің құзырында болды бұған дейін су мәселесі. Қазір енді министрлік ашылып жатыр, құрылып жатыр. Енді бұл шекарасқан мәселе болғандықтан министрліктің аясында шешіле ала ма енді бұл мәселе? Қалай ойлайсыз? Енді бұл шынын айту керек үлкен мәселе, бұл министрдің өзінің жалғыз өзінен шешілмеуі де мүмкін. Бұған үкімет араласу керек. Себебі айттым ғой, 4 мемлекет ол үлкен үкіметпен министрлік бірлесе отырып ола шешуге болатын нәрсе деп мен есептеймін. Себебі енді келісім шарт жүргізу керек, басқа да мәселелер бар. Сосын енді министрдің аты министр ғой. Министрдің қолында үлкен билік бар. Оның үстіне кешегі жолдауында президентіміз айтып кетті, бар саланың басшылығын да соны шешетін де мәселені біз қазір министрге беруіміз керек деді. Өйткені министрліктер шешіп бар жауапкершілікті де сол шешетін мәселеде министрлік шешу керек. Сондықтан жауапкершілікті де басқанда шешу керек. Енді жасыратын жоқ, оған дейін де бір 5-6 жыл бұрын, 4-5 жыл бұрын біз мысалы Қырғызстанмен сол үкімет аралық келісім жасап Қырғызстанға қыс айларында біз электр энергия беріп, болмаса мұнай беріп, көмір беріп, оның орнына су алу мәселелері шешіліп жүретін. Ну кейінгі кезде жаңа айтып отырмын ғой, дәл сондай келісім шарт жасайтын болса ол біздің елге, халыққа мынау біздің экономикамызды көтеруге оң нәтижесін беретін болса неге келіспеске? Келісіп сондай мәселе шешіледі деген менде ойымыз бар. Қазіргі таңда енді баршаға мәлім, жасыратын жоқ, біз Қырғызстан, Өзбекстан сынды мемлекеттерден қалған суды тұтынып отырмыз ғой, қазір дарияның өзі бір деңгейі тартылып жатыр. Егер министрлік осы бір мәселені оңтайландырса, онда бізге су өзінің деңгейімен келіп отырса,
Онда биз кеше президент айткан агроөнеркәсиптин бир әүел әлеуетин толук колдонууга мүмкүндүк ала аламыз ба? Энди өтө сурагың дурус, бирок эң биринчи маселе биздин азыр сыр эл үчүн экологиялык жагдайды өзгөртүүбүз керек. Сондуктан онун баары чечилип атса, бизге билесиңер мынау 90-жылы 4 мемлекеттин келишими, 4 мемлекет президенттин келишими менен биз мынау Саратс бир деген бағдарламаны сен Сырдария өзенінің арнасын қалпына келтіру және кіші аралды сақтап қалу деп. Соның арқасында біз қазір кіші аралды пайда болды. Ендігі бірінші мәселе ол сол кіші аралды айырып қалмауымыз керек. Жаңағы шешіліп атса, бірінші сол кіші аралға су жеткізіп беріп, экологиялық жағдай жөндеуіміз керек. Енді екінші мәселе, конечно, егін шаруашылығы мына халықтың бізде 60% елді мекенде тұрады. Сондықтан халықтың бүгінгі тыныс-тіршілігі осы ауыл шаруашылығы өнімдері мен сондықтан ауыл шаруашылығы өнімдері өте көп ол жаңағы оң нәтижесін береді олар қазір бізде мысалы біздің Жаңақорған ауданы мына қарбыздан бринг деп айтып бринг деп айтуға болады себебі қарбызды Москваға беспешетіп отыр Москвадан Жаңақорған ауданы қарбызын сұрап отыр биылғы жыл мысалы биылғы жыл емес мынау Шиелі ауданы помидордан бүкіл Қазақстан емес СНГ обеспечение. Сондықтан су болып атса, біздің халық оған бейімделеді тез. Сондықтан ол біздің мынау ауыл шаруашылығының өркендеуіне өте көп әсерін тигізеді деп есептеймін. Жаңағыдай судың бәрі шешіліп атса, екіншіден жаңа өзен көлдерімізде толып, ертең балық шаруашылығы дамиды. Экологиямыз жақсарады, балық шаруашылығы дамиды, ауыл шаруашылығы одан да дамитыны ол айдан анық. Қызылордалық шаруалардың осы егінге су таппай шырылдағаны әлі көз алдымызда. Бұл проблема әсіресе биылғы жылы өте өзекті мәселеге айналғандай. Оған қоса кеше президентіміз жолдауында да айтып өтті. 2040 жылға дейін 12-15 миллиард текше метр су тапшылығы болуы мүмкін деп. Енді осы бір мәселелерді қалай оңтайландырсақ болады? Маман ретінде өзіңіздің пікіріңіз. Енді менің маман ретінде биылғы жылы судың аз болғаны рас. Бірақ біз егілген күрішке толық сумен қамтамасыз етілді. Оны өйткені оның жолдары біріншіден біз мынау кезектесіп суару мәселесін қолға алдық. Кезектесіп суару ол екінші мәселесі. Сол мына ішкі су жүлдерін тазалау мәселесін қолға алдық. Облыс әкімі Нұрлыбек Мәшбекұлы сол егінге түсетін кезде барлық шаруашылықтар жинап сол жерде ол шаруашылықта ескерту жасады. Биыл судың аз болуына байланысты ішкі каналдардың тазаланбаған жағдайда судың биыл қиын болатын. Сондықтан көптеген шаруашылықтар сол ішкі жолдарды тазалады. Соның арқасында қазіргі биылғы егілген егінді толық біздегі қаралған лимиттегі дейді ғой біздің жоспарланған суды толық сумен қамтамасыз етілді биыл. Енді арасында шамалы аздап артық еккені бар шығар, басқа мәселе бар шығар. Сондықтан соларға ал негізгі мәселе, қалды екінші үлкен мәселе біз мына қашыртқыға тастаған суларды қайтадан екінші мәрте пайдалану мәселесі бойынша оны пайдаландық. Қазір осы республикадан болды, мына облыстық бюджеттен болды, 125 насос алынды. Сол насостар сол қашыртқыдағы суды қайтадан екінші мәрте пайдаланды. Сондықтан биылғы жылы егін судан қалды дегеннен біз шамалы нелеу болуымыз керек. Бірақ су тапшылығы болды деп айтуымыз керек та. Сондықтан енді оған ешқана ертең мына біздің биылғы жылғы алынған урожайдың өнімде көрсететін шығар. Енді оны алдын ала айтпай ақ қояйық, бірақ кейін сол көрсетеді. Екінші жаңа сұрағыңыз өте дұрыс. Мына президент те өткен жолы айтты. Енді жылдан жылға судың аз болатыны анық. Енді соған қарсы іс-шара қолдануымыз керек. Сондықтан Қазақстан бойынша 20 бүгін деген қысқы көктемдігі қардың суларын жинап алып бүгін салатын ана. Оны копин дейді ғой, орысша қарасаң бүгін. Сөйтіп соны жинап алуымыз керек деді. Сосын 15 мынау үлкен су қоймаларын қайтадан жаңғыртудан өткізу керек деді. Сол арқылы сол қоймаларға да су жинап алуымыз керек. Көктемде қардың суы сосын келетін көп сулардың бәрін жинап алып, соны пайдалануымыз керек деген мәселені көтерді. Одан басқа енді кейін кезде біздің мына ғалымдар да көтеріліп жүр. Мына ғалымдар, мына мамандар да көтеріліп жүр. Мынау біздегі мына жоғарыда верховодка дейді енді 70-80 метр жердегі жер асты суларын да пайдалануымыз керек деп отыр. Ол да өте дұрыс. Онда біз пайдалана отырып мына біздің мына жоғарыдан келетін аяқ мына судың
мөлшөрүн көбөйтүүгө мүмкүнчүлүк болот. Ондай багдарламаны биз Кызылордада да жасап атырбыз. Ал пока ал иске аскан жок, бирок энди ал өзүбүздүн багдарламабыз бар. Келечек сондайларды үйлөштүрүп отуруп, сондай жолдорду нетсек, сосын үчүнчү бир маселе, мынау сол үнөмдү пайдалануу жолдорунан чыгуу керек. И сосын аны жаңа технологиялар ойластырмыз керек. Сууду үнөмдү пайдалануу технологиялары. Ну, ол может быть жаңа тамшылатып суаруу болу мүмкүн. Сосын дождевальный система болу мүмкүн. Сондай системаларды бирте-бирте иске асыруубуз керек деген маселелерди көтөрдү. Энди келечек солордун баарын иске асырып отсак, неге биз чет мемлекеттерден бизди кемибиз? Бизге де сууду үнөмдүү жолдоруна түшөбүз. Бирок ал да биздин кээ бир чарбачылыктар аны түшүнүп аткан жок, аны мойндоуубуз керек. Мойндоуубуз керек. Мына суу агып келе берет экен, жогордон келет, Кудай берет дейт да, окупсуз пайдаланат. Сосын ары карай агызып жүрүү маселелер бар, ондойлор кездешип атыр. Бирок энди ого келешек, ого жол бермейбиз. Кеше президент өзүнүн жолдоонунда жакшы айтып кетти. Мына эгер мынау заңды бузатын болсо, заңга багынбайтын болсо, аны катаң жаза колдонуу керек деген маселеси бар. Биз энди өкүнүчкө орай азыр бүгүнкү таңга дейин сондай кээ бир чарбачылыктар энди сондай ысырапсыз пайдаланат. Оган бизге эч кандай чара жок, чара колдоно албайбыз. Ал эч жерде көрсөтүлмөгөн. Онун ичине кирмейбиз. Өйткөнү киши орто бизнести коргоо деген маселе бар, кәсипкерлерге тийиштүү. Соган байланыштуу оган эч кандай суу чарбачылыгынан, акиматтан, инспекциядан эч ким кире албайт. Сонун салдарынан кээ бир кемчиликтер болуп жатканы рас. Аны кеше президент жакшы айтып кетти. Эгер заңдылыкка бузатын болса, оған қатаң жаза қойылдарыңдар деп. Бұл енді бұл жаса ертең бізде жақында мына су кодексі шығайын деп жатыр, соған да кіреді. Сосын оны парламентте, мәжілісте қарайды. Солардың бәрі келетін болса, осының бәрі кіргізіледі деген мен ойым бар. Бұл мәселені де мемлекет басшысы өзінің жолдауында назардан тыс қалдырмады. Суды шақтап пайдалану мәдениеті жоқ деді. Оған қоса суды үнемдейтін технологияны өте баяу енгізіп жатырмыз деп. Енді осы оқылықтың орнын толтыру үшін өзіңіз айтқан әдістерді пайдалануға жалпы Қызылорда өңірі болсын, өзге өңірлер болсын дайын ба? Енді біздегі жаңағы ол үнемдеу тәсілді пайдалануға дайынбыз. Қазір біздегі мына Австралиядан келген бір метод бар. Мына үлкен сооружениелерде адамның қатысуысыз сифилизация арқылы өзі жаңа не бересіз, жаңа команда бересіз. Сол командамен ол суды беріп тұрады. Өзің мөлшерде суды береді. Ондай методке қазір біздің мысалы үлкен магистралдық каналдар дайын болуы мүмкін, бірақ ішкі каналдар әлі дайын емес. Оның шаруашылықтар соны дайындалу керек. Сол дайындаған кезде қазір біз ол метод жаңағы үлкен технология енгіземіз, оны сол арқылы су береміз, бірақ ол шаруашылықтар әлі де оны ішкі шаруашылықтар дайын болмай, ол оның зардабын көріп қалуы мүмкін. Сондықтан сондай мәселе. Бірақ оны біз өйтіп отыра бермейміз, келешек оны кіргіземіз. Оның өйткені ол бүгінгі өмірдің талабы. Сосын жаңағы тамшылату, сосын мынау жаңбырлатып суару деген мәселелер бар. Біз енді қазір біздің шаруашылықтар кептеп-кептеп оны пайдаланып жатыр. Бірақ енді оны пайдаланғанда оның бір біздің Сырдария өзенінің суы өте лас. Онда құм анау көп келеді. Өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, мына дарияны былтыр ғана тазалап еді, биыл қайтадан құм сол күйінде қалды. Өйткені ол жоғарыдан келетін су өте мынау ішкі майда құмдарды алып келеді жоғарыдан, соның бәрі басып қала береді. Сондықтан оны сол анау жаңағы тамшылатып суаруда бұның суын тұнықтырып арқылы берілмесе, ана шлангілердің бәрі бір 3-4 айдан кейін бітеліп қалып, ертең зиян деген. Енді көбінесе мынау бізде мына оңтүстікте, сосын мына шығыс Қазақстандарда и Сибирьде пайдаланады. Себебі олар көбінесе мына жерасты суларын пайдаланады. Жерасты суларын енді бөлімен таза болады ғой. Сондықтан сол арқылы олар пайдаланып отқан. Бірақ келешек біздің де мына Жаңғырған ауданында, Шиелі аудандарында жаңа скважина қазу арқылы оны пайдалануға толық мүмкіншілік бар. Кеңес үкіметінің кезінде енді 77-78 жылында сол Жаңғырған ауданында жаңағы жаңбырлатып суаруды 4-5 скважина қазып, соны пайдаланып, сол жерге жоңышқа еккенін біз білеміз. Сондықтан ол метод бір енді аспаннан алған метод емес, бұрыннан пайдаланған метод, бірақ енді мынау айтып отырмын ғой, 30 жылдың ішінде біздің су шаруашылығына көңіл бөлінбей кетті. Ертең көңіл бөлініп, солардың бәрі қалпына келіп жатса, неге оны ұқыпты пайдаланбасқа, неге ел оның игілігін көрмеске? Және суды ұқыптап, шақтап
Önemli paydalanıldı. Biz özümüzden bastığımız gerek şaşırtık. Özümüzden bastığımız. Bizim öte dürüst aytpasın. Bizde suyu paydalanan medeniyet yok de öte tömen. Yok de aytalmayak endi. Bırak öte tömen. Sebep jaŋa aytıp otum o şarosun. Ana keletti onun basına karap jürgen adam bir qarasa qaraydı, qaramasa ketedi. Onun bir jaŋı jırıp atadı, bir jaŋı ketip atadı. Soning bärine baqlaw jok. Baqlaw az. Endi üre-üre kompaniyalar bar kürşegetin. Olar özlerinin mamandarın dayındagan, mamandarı жан күрүшлөрү звенобот дейди го. Сол звеноттор бастарында жүрөт. Гидротехникага карап жүрөт. Кебир шагын нелер бар, алардын оган жаңгыдай мамандар алатында күчү жок. Соттон эгет, эккенден кийин осы суу берип алсак болду деген маселелер бар. Алардай психологиядан арылуубуз керек го. Жаңы президентибиз айтып кетти го, мамлекет башчысы. Келешек ана майда шаруаларды бириктирип biz ülken şarova kurumuz gerek. O şarovaların kampanya kurumuz gerek. So kampanya arkalı biz şartım bulsak, o öte timdi de bulat. Sosun bizim ağır şarovaşlığın tez kötürük kötürümüzdeki meselemi kötürüldü. Del sonday bu kere kilişek. Және осы суға қатысты тағы бір мәселе, қазір Дарияның су бір дізеден келеді деп те айтып жатыр ғой енді. Дәл осы жалғаса беретін болса, онда кіші аралға су жеткізе алмасақ, онда біз экологиялық апаттың үлкен апат болуы мүмкін. Ол апат болатын болса, онда тек жалпы Қызылорда ғана емес, Қазақстан ғана емес, бүкіл Азия болсын, өзге де мемлекеттер зардап шегетіні анық. Мүмкін осы су мәселесін шешуде осы бір мәселені алға тартуымыз керек шығар, қалай ойлайсыз? Енді қазіргі жаңағы су ресурстары және ирригация министрін құруды да ол жайдан жай құрғанбыз. Сондықтан оның бәрін қазір мемлекет басшысы біледі. Сондықтан осыны құра отырып, біз жаңағы дұрыс айтып отырсыз, мынау Сырдария өзені болмаса, ол су аралық емесе, аралда арал кебеті болса, экологический катастроф жалғыз дүниежүзінде болады. Ол жалғыз біздің Қазақстан емес, дүниежүзінде. Себебі сондықтан жаңа дүниежүзілік азаматтарда қазір оған түрлі нелер құрылып жатыр ғой қазір. Соларда өздерін мына экологияны құртпау үшін жұмыс жасалады. Енді сондықтан мемлекет басшысы қазір министрлікке құрылды. Олар ол министрлікке құрылып қоя салмау керек, ол министрлік арқылы жұмыс істеу керек. Ол жұмыс істеу үшін метеорология, гидрология, сосын гидрология, гидрогеология барлығын біріктіріп, мынау нелер институттар құру керек. Сол институттардың болжамы арқылы бір шешім қабылдау керек. Біз бір жылдық емес, 10 жылдық емес, 50 жылдықты болжап отырмыз керек. 50 жылда мынандай болады, біз мынандай жасамыз. Соған қарап шешім қабылдау керек. Сондықтан кеше министрсі құрғаннан кейін мен ойлаймын, келешек министрсің қарамағында жаңағы гидрометеорология, гидрогеология болса да жаңағы түрлі мынау бұрынғы бізде қазпроводқоз союз пресс деген үлкен проектный группалар болатын, соларды ашу керек. Мемлекеттік ол анау емес, мемлекеттік олар мамандар сол арқылы любой мына гидротехникалық құрылыстар салатын болса, оларды қазатын болса, сол мамандар проект жасап, сол проект арқылы жұмыс істеу керек. Не қазіргі министрдің негізгі несі сол ғылымдарды аша отырып, біріктіре отырып, сол жұмыс жасау керек. Ол анау айтты, мынау айтты деген болмайды, ол заман кетті қазір. Қазір жасыратыны жоқ, ана мұғалімнен баса барлық не сушы қазір барсаң, ананы айтады, мынаны айтады. Оны негізсіз айтуға болмайды. Сондықтан соның бәрін біріктіріп отырып, сөйтіп, ары қарай жұмыс жасау керек. Оны ананы өйтіп құрдымға кетуге болмайды, әлі мүмкіншілік көп бізде. Ол бар әлі. Ол анау нетіп кетті, мынаны құртып деп оған жібермес үшін осындай шаралар қабылданып жатыр деп мен есептеймін. Осы мәселеге де байланысты ақш-тың ғалымдары зерттеу жүргізген екен. Егер Дария аралға су жетпейтін болса, онда бүкіл әлемдік катастрофа болып, мұздықтар ериді. Ал мұздық ерісе мұхитқа түседі, мұхит әрине су алады жаңағы орналасқан. Енді бір көзге қарағанда парадокс секілді. Былай біз аралға су жеткізе алмай жатырмыз, ал керісінше америкалықтар болса, аралға су жетпеді, бізді су басып кетейін деп жатыр деп қауіптеніп жатыр. Сондықтан ол дүниежүзін ойландыратын нәрсе. Ол көрдіңіз ба, американың ғалымдары. Біздің де сондай ғалымдарымыз болу керек. Біз мына суды алу үшін былай жасаймыз деп сөйтіп анан өздерінің ғылыми негіздемемен беріп тұрса, барлығы бағынады оған. Средний Азия, дүниежүзі бағынады, Россияң да бағынады, Қытайың да бағынады. Өйткені ары қарай тіршілікті жасау керек қой, қырып жіберу емес қой мақсат. Сондықтан мен ойлаймын, ол ондай катастрофқа бара қоймайтын шығармыз. Лайым солай болсын деп тілейміз. Оған қоса осы біздің еліміздегі ішінара осы суды бөлісу мәселесінде кеше жолдауда айтып өтті.
Оған қоса еліміздің су шаруашылығын басқару жүйесіне де түгел реформа енгіземіз деп жатты. Енді осыған да байланысты сіздің пікіріңізді білсек. Енді жаңа айтып кеттім ғой, мына біздің өзендердің бәрі трансшекаралық өзен. Жаңа 40%-дан жоғарысы біз мынау Іле өзен неден алатын болсақ, Қытайдан, жайықты Россиядан, мына біздің Сырдария, мына сондықтан жалпы айтқанда 40% суы сол трансшекаралық өзен шетелге тікелей байланысты. Сондықтан қазір соны біз саяси күшке айналдырып жібермей, оны келісім шарты арқылы біз соны шешуіміз керек деді. Сондықтан енді соған шешімге жұмыс жасаймын. Жаңа айттым ғой, ана бұл кеңес үкіметінде де кейінде де енді болғаннан кейін проблема болады, бірақ проблеманы сондай екі жаққа да тиімді етіп шешетін шешулерін табуға болады. Сондықтан келісім шарт арқылы шешу дегені мен солай деп түсіндім. Сондықтан сол мәселені айтты, енді ол министрлікке оқырылғаннан кейін ол сол жұмыс жасалады. Енді қайта реформа жасағаны жаңағы бізде басқару жүйелерінде қазір шын айту керек, бізде неде республикада комитет болды. Комитеттің кәсіпорын, оған қарайтын кәсіпорын болды. Кәсіпорыннан әр облыста қазір филиал қойды. Филиал. Филиалда ешқандай күш жоқ. Филиалдың аты филиал. Сондықтан енді келешек министрсі болғаннан кейін ана 2-3-4 ортада жүрген құрылымның бәрін құртады. Прямой министерство, прямой задача береді. И сонда мынау басқару жүйесі де жеңілдейді. Сосын жаңағы әр аймақ өзінің ойын пікірін бірден тікелей министрге жеткізеді. Сондықтан оны шешу жолы да тез болады деп есептеймін. Сондықтан мемлекет басшысы осының барын қарап отыр, көріп отыр. Сондықтан реформаны өзгертейік. Сөйтіп бұл енді реформа, кеңес үкіметінде болған реформа мәселе ғой. Министерство болды. Министрден прямо аймақтарда ол отқозып прямо бағанат сонымен жұмыс жасады. Сол әр ол отқозын қараманды трес болды. Олар өздері сол каналды тазалайды, өзі гидротехника сооружениені жөндейді. Дәл сондай система болатын болса, ал аймақ ол өзі үшін жұмыс істейді. Өйткені аймақтың азаматы сол аймақтың гүлдендіруіне, сол аймақтың тіршілігінің жақсы болуына жұмыс жасайды. Осы уақытқа дейін енді білесіздер ғой, ана жаққа келді, біреуін басып былай есейді, біреуін басқызды, оның үстіне кадр мәселесі де өте қиын болды. Біреулер зоотехниктер басқарды, басқа инженерлер басқарды, әйтеуір сөйтіп келді ғой. Енді Құда қаласа сол министр келгеннен кейін, министр ашқаннан кейін өзі нағыз өзінің мамандары келіп осындай дұрыс жолға түседі деген менің пікірім бар. Енді сұхбатымызды қорытындылай келе, қазіргі таңда енді Қызылордада дарияның жай-күйі, ол айтпаса түсінікті шығар, жалпы су мәселесіне қатысты қандай тың ақпараттар бар, солармен де бөлісе отырсаңыз. Енді тың ақпарат дегенде шынын айту керек, қазір кешегі мынау август айынан бастап біздегі мынау кешегі көктемдегі көп судан біз мына Көксарай су қоймасы мен Шардара су қоймасына біраз су жинап алдық. Ана жаққа 5 миллиард мың мен мына 7 миллиардтай су жинап алдық. Кеше көктемде көп судың өзін сосын соны осы биылғы егілген егіс сусыз қалдырмау үшін алып шықтық. Енді аяқ жағынан Шардара су қоймасының өзі жаңағы не дейді, өлі су болады, мертвый точка дейді. Соған қалған кезде шамалы проблема болды республикамен. Олар бізге шамалы бергісі келмеді, аз көлемде берді. Соған байланысты қазір ол су азайды. Сондықтан қазіргі Шардара су қоймасының тазалығы барлығы 50 ваг куб. Өйткені Шардарда жаңағы егер өлі судан алатын болса, Шардара ертең сасып кетуі мүмкін. Экологический. Сондықтан қазір соған алып жатыр, 50 куб су беріліп жатыр бүгінгі таңға дейін. Сол судың дарияда аз болып қалуы соның кесірінен. Оның қазір енді барлық жаңағы шіркелі егістердегі сулардың бәрі тоқтады, бәрі жабылды. Енді төмен қарай сол мына төменгі аралға қарай жайлап су тасайтын боламыз, сосын көлдерге жіберіп жатырмыз. Енді болжамды қазір айту қиын, қанша су болатынын. Бірақ дегенмен айту керек, шын мына бізде дербес мемлекет болғандықтан былтырғы жылы Өзбекстан мен Қырғызстанда өмір болмаған суық болды ғой. Өздерің білесіздер, өте көп шығынға түсті. Сол кездерде қыс айларында электр энергиясы көп шығару үшін олар суды көбірек пайдаланды, лақтырды бері қарай. Сол суды біз ешқандай ысырапсыз, олар қазір өзбектер айтты, біз арнасы сайқада беріңіздер, біз шамалы су алып қалайық деді. Сулар көп қой деп, жоқ біз бермейміз. Соны алып біз мысалы өмірі жылма жыл мысалы 200-300 миллион су түсетін болса, аралға сол көктемдік айларда 1 миллиард су түсті биыл арал кішітен арал теңізінен. Сосын өмірі бірінші жылдан бері су бармай тұрған көлдер суландырылып қалды. И жаңа 7 миллиард ана жаққа жинап қалдық.
көрдіңіз ба? Сондықтан олар қыстың күні лақтырды суды. Бізге керек, бірақ біз оны шидап үлгердік, жинап алып отырмыз. Сондықтан енді қыс айларында апиат оларда пайдаланатын егін жоқ. Осы бізге тастайды ғой. Сондықтан сол тастап, сосын жауын шашынға байланысты көктем айларында сол февраль айларында уже болжам айтамыз. Мынандай су болады. Мынандай деп сондай болжау болады. Енді оны жаңа министерство ашылды. Енді министерство дел қосымен де жұмыс істеу керек. Барлық жаңа саланы біріктіре отырып, қанша су жиналады, қанша жауын шашын болады, қанша аяқтан мұздықтар ериді, соның бәрін болжап, уже бізге бір 5-6 ай бұрын айту керек. Соған есептеп біз егіс орналастырамыз, соған есептеп біз көлдерге су береміз, соған есептеп Арал теңізі сондай болады. Сондықтан ертең бұл үлкен мына министерствоның үлкен алдында жұмыстар тұр. Есе сол жұмыстар дұрыс ұйымдастырылып жатса, біз дұрыс жаңағы егін егіске де су жеткізіп беріп, көлдерді суландыруға мүмкіншілік болады. Ендеше Қырғызстанның қысы қатты болсын деп тілейміз ғой. Енді картаны да қарайтын болсақ, осы дарияның деңгейі осы Қырғызстан жерінде картадан алып қарайтын болсаңыз, Аралдың деңгейімен бірдей болып тұр. Енді сол судың сағасы бізге қарай ашылады деп лайым сенеміз. Министрлік алда уақытта бұл мәселені толыққанды оңтайландырады деп тағы да сенеміз. Жалпы ісіңізге табыс тілейміз. Бүгін келіп сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Еліміз мерекелі, жеріміз берекелі болсын дейміз. Рахмет, өздеріңізге де табыс тілейміз. Зира кең байтақ қазақтың даласы сырменен Еділдің арасы арманы тауындай асқақ қой қарашы қалдырған ер жүрек бабасы шүкірлік жазылды көненің жарасы ешкімнің жоғалған таласы Bayrağı bir el bolsa bizdey bolsun azatlıktın ayrağı
Біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды әрі қарай жалғаймыз. Әр мемлекеттің туристерге тартымды, шырайлы шаһары болады. Елдің хатын жаһанға жаятында осындай қонақ арылмайтын меймандос қалалар. Біздің елдің мысалында мұндай қала Алматы. Олай дейтініміз, биылдың өзінде шетелдік туристердің басым бөлігі, яғни 30% Алматыға қыдырып келіпті. Жүргізілген зерттеулер бойынша әлемдегі туристер жиі қыдыратын, соған сәйкес табысы да ең көп қалалардың көшін Дубай бастап тұр екен. Саяхат және туризм жөніндегі бүкіл әлемдік кеңес 2022 жылы туристер ең көп ақша жұмсаған 10 ірі қаланы анықтады. Бұл ретте мегаполистер үштігін 29,42 миллиард доллар табыспен Дубай, 16,79 миллиард доллар пайда тапқан Доха және 16,7 миллиард доллар кіріс кірген Лондон қалалары құраған. Болжам бойынша 2032 жылға қарай ең көп турист ағылатын қалалардың үздіктері өзгеруі мүмкін. Мысалы, бірінші орынға Гонконг, екінші орынға Макао, ал үшінші орынға Дубай қалаларының орналасуы ықтималдығы зор екен. Елімізге оралсақ, ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша өткен жылы елімізде 9,8 миллион турист тіркелген. Бұл қатарда 8,8 миллион адам ел ішіндегі саяхатшылар болса, 974,7 мың адам шетелге шыққандар. Ел ішінде және шетелге шығатын саяхатшыларымыздың дені Алматыда 970,9 адамды құрайды. Сол сияқты Астанадан 924 мың адам және Түркістан облысынан 903 мың адам саяхаттаған. Ең аз туристер Атырау облысы мен Ұлытау облысында тіркеліпті. Тиісінше туристерге арналған әртүрлі демалыс орындарының пайдасы шамамен 160 миллиард теңгені құраған. Бұған қоса Ұлттық банк 2023 жылдың 6 айында шетелге шығатын туристерді міндетті сақтандыру бойынша сақтандыру сыйлығақысының көлемі 3,2 миллиард теңгені құраған мәлімдеді. Бұл өткен жылдың межелі уақытымен салыстырғанда 69,8% артық. Ерікті туристер сақтандыру бойынша сақтандыру сыйлығақысының көлемі 2023 жылдың 6 ай ішінде 1,8 миллиард теңгені құрап отыр. Табиғат тамашасын десеңіз, шекара асып, шетел қуу шарт емес. Барсаңыз, бірден баурап алатын ғажап мекендер бізде де бар. Мысалы, Бұрхан Бұлаққа барып көрдіңіз бе? Ондағы сұлу сарқыраманы көрмеген кісі, оның тарихи келбетінен бейхабар болар анық. Шетелдің қолмен бояп қойған кішігірім өзен көлін шырғылудың қажеті жоқ. Жол түссе, Жетісуға тартыңыз. Табиғаттың тағы бір таңғажайып тартуы сізді қарсы алады. Сайыпқыран сарқырама Талдықорған қаласынан 140 шақырым, ал Текелі Моны қаласынан 70 шақырым жерде орналасқан. Бұрхан Бұлақ Ескелді ауданы аумағында теңіз деңгейінен 2000 метр биіктікте жайғасқан. Бұлақ басындағы қорныш атқалы тамсан басқа қоймайды. Тауды ентелеп Қора өзені сұлудай сызылып жатыр. Ол туралы аңыз былай өрбейді. Ертеде Қора есімді қыз өмір сүріпті. Оған Бұрхан есімді жігіт риясыз ғашық болады. Бірақ оның туыстары бұл одаққа қарсы шығады. Қосылуға ұмтылған жігіт тұтқыннан құтылып сүйіктісіне асығып сарқырамаға, ал қыз дауылды өзенге айналады. Содан бері сарқырама мен өзен мәңгілікке қосылып, Жоңғар Алатауының бүкіл шығыс сілемін басып өтеді. Ал перзентінен айырылған шарасыз ананың көз жасы шағын бұлаққа айналып сарқыраманың жанынан ағып жатыр десе. Бір жағынан мөлдір жартастармен қоршалған жайлы ағаш үйлер, ал екінші жағынан қар басқан тау шыңдары көз арбай. Жақын жерде өзен күркірі естіле, жасыл шыршалар оны маңайлай қоршаған алуан гүлдер құдды гүлзар бақтай нәзіктік сыйлайды. Бұл аудандағы 2007 жылы құрылған жалғыз туристік база. Басында бұл маңда немістердің шатыры мен киіз үй болса,
Бірте-бірте жалпы сиымдылығы 50-ге жуық адамды қамтитын экологиялық таза ағаш үйге айналды. Төрт сарқыраманы бауырға басқан Бұрқан бұлақтың биіктігі 168 метр. Оның көрінетін бөлігі төменгі 3 сарқырама 114 метрді құрайды. Төртінші каскадты көру үшін тек тау жолымен одан да жоғары көтерілу керек. Барсылықты сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Тұмса табиғат тудырған ғажайыпты жүрекпен сезініп қана қоймай, көңілге тию қажет. Қорымшат қалындағы климат басқа таулардағыдай емес, өте құбылмалы. Күн кенет жаңбырға, ал жаңбыр бұршаққа ауысады, тіпті қар жаууы мүмкін. Күндіз әртүрлі ауа райын сезінесіз, бір тоңасыз, бір ісіз. Бұл құбылыс әрине ерекше контраст береді, сапарға бір-екі күн аздық етеді. Апталап, тіпті айлап жатуыңызша, табиғатты түсіну, тереңнен бойлау үшін серуендеп қана қоймай, дүниеден тысқары кеңістікке жол ашуыңыз қажет. Ардақтағайын хабарымыздың бейсенбідегі шығарылымы осымен соңына келіп жетті. Келесі кездескенше күн жақсы, аман болайық, бар болайық. Шабатымды сен қозғайсың ау Өмірдегі тазалықты сен сыйлайсың ау Сен туралы тіпті бір поэма жазғым келеді Шедевр Көңілі бұлғанбаған, қиялы ұрланбаған Бұлыңғыр бұл әлімде кездеспейтін таза жан Санасы ұланбаған, қанаты қиылмаған Дөңгелік дүниеде іздегенім сендей жан Идеясың мейді қозғаған Жаңа әнсің ешкім жазбаған Жарылмасаң егер қыз болып Ән болар ең сүйіп тыңдаған Идеясың мейді қозғаған Жаңа әнсің ешкім жазбаған Музыкасың мінсіз әуені Қанша тыңдасам да аз маған Сен туралы ғажайып шытырман толы роман жазғы келеді Сені басты рөл қылып, Оскар алар фильм түсіргі келеді Тереңдегі шабытымды сен қозғайсың ау Өмірдегі тазалықты сен сыйлайсың ау Сен туралы тіпті операда жазғым келеді Шедевр Көңілі бұлғанбаған, қиялы бұлғанбаған Бұлыңғыр бұл әлімде кездеспейтін таза жан Санасы ұланбаған, қанаты қиылмаған Дөңгелік дүниеден іздегенім сендей жан Идеясың мейді қозғаған Жаңа әнсің ешкім жазбаған Жаралмасаң егер қыз болып Ән болар ең сүйіп тыңдаған
идеясын миді қозғаған жаңа әнсін ешкім жазбаған музыкасын мінсіз әуені қанышатындасам да азмаған идеясын миді қозғаған жаңа әнсін ешкім жазбаған жаралмасаң егер қыз болып ән боларың сүйіп тыңдаған Sümeyde kozgara, canensin eşkın cazbara, müzikasın ben size bine, kan şatında samdazmara.